Сәлем команда, есімім Айзада. Сіздерге Байсайберден приложениесі арқылы қалай өзіңіздің қалаңыздан басқа қаладағы клиентке заказ жасауға болатынын көрсетемін. Ол үшін мына жерде Байсайберден приложениесіне кірген кезде мына жерде мен өзім Таразда тұрам. Осы жерді басамыз, менде клиент Қарағандыдан шығып тұр. Осы жерде ең бірінші местоположениені өзгертіп аламыз. Мысалы, менде қазір Қарағанды болып тұрса, так. Қарағанды. Бірінші Қарағандыны таңдап аламыз, готово дейміз. Одан кейін не істейміз? Каталогқа барып, өзімізге керек өнімді таңдап аламыз. Так, маған керегі минерал. Өзімізге бірінші керек өнімді таңдап, корзинаға салып аламыз. Так, мен бірінші салып алайын, Так, одан кейін уход полостью рта. Так, мынау. Так, енді корзинаға барамыз. Так, мына корзинада бізде 4800 теңгеге товар түсті. Енді дальше перейти к оформлению. Осы жерде біз не таңдаймыз? Пункт выдачи таңдап аламыз. Все пункты назначения дегенде, осы жерде Қарағандыдағы ЦОКта Нұркен Абдированы таңдаймын. Мына все, осы жерге енді клиент келіп алып кету үшін мен другой получатель деймін. Мына жерде введите данные получателя, мен қазір ат жөнін жазып толтырып алайын. Так, все жаздым, енді сохранить дейміз. Все, другой получатель, и мына все, далее дейміз. Осы жерде подтверждаю, что менің жасым 18-ге толып болған, 18-ден асқан деп осы подтверждать етіп аламыз. Оплатить. Енді мына жерге өзіміздің оплата жасайтын картамызды теріп, оплатить дейміз, болды. Клиентке осы оплатаны скриншот жасап жібере береміз.